Қайырлы кеш, құрметті көрермендер. Эфирде Рика ТВ. Қазіргі таңда әкім сағаты бағдарламасы жүруде. Студияда Салтанат Қуанышқызы Оңғар. Ал бізде қонақта қала әкімі Асхат Берлешұлы Шахаров. Қош келдіңіз. Қайырлы кеш, рахмет. Құрметті ақтөбеліктер, сіздер өздеріңіздің қала әкіміне қойғыңыз келген сұрақтарыңызды экранда көрсетілген байланыс телефондары арқылы жолдауыңызға болады. Сонымен қатар WhatsApp номері арқылы да сұрақтарыңызды жолдап отыруларыңызға әбден болады. Асхат Берлешұлы, алғашқы сұрағым сізге мынадай: қазіргі таңда бізде қаладағы жағдай туралы қысқаша айта кетсеңіз. Қазіргі таңда жағдай тұрақты. Оған куәді халқымыз, себебі күнделікті осындай телеарна болсын, әлеумет жүйелі болсын, біз осыған жауапты тұлғалар атқарған жұмыстар туралы есебін және қойған сауалнамаларға жауабын беріп, күнделікті жұмысымызда осының бәрін халыққа жеткізіп отырамыз. Қазіргі таңда 11 науқасымыз бар, 2-у емделді қазіргі таңда, және карантинде қазіргі таңда 270 адам бар. Жағдай қалыпты, күнделікті штаб, облыстық штаб өз жұмысын атқарады, оның басшылық ететін облыс әкімі күнделікті жағдайды ескере отырып бізге нақты тапсырмаларды беріп, кешкісін тағы да осындай отырыстар арқылы жағдайын біле отырып, біздің атқарған туралы жұмыстарымызға нақты қалай атқарғанымызды, не істедік, қалай істеу керек екен ұсыныстарымызды қабыл алып, ертең күнін жоспарын белгілеп қояды. Сондықтан қазіргі таңда бәрі де бақылауда деп айту болады. Қазіргі таңда жағдай қалыпты болғанмен көршілес өңірлер жағдай қазіргі таңда тұрақты емес. Оның Қызылорда облысы және Атырау облысында жағдайды білесіздер. Соған байланысты біз кіретін және шығатын біздің қаламызға блокпостарды күшейтіп отырмыз жұмыстарын. Және жағдай тұрақты болғаннан кейін, әрине, кейбір орта шағын бизнестің арғырай жұмысты жандандыруға ықпал етуге қазір қарастырып отырмыз. Асхат Берлешұлы, мына дезинфекция жөнінде айтып жатырылды. 100-ден астам әскери міндетті азаматтар тартылды деді. Олардың саны көбейе ме, әлде осы қазір бізге жеткілікті ме? Қазіргі таңда мына залалсыздандыру жұмыстарын біз күшейтіп, барлық қаламызда аумақтар, көше болсын, алаңдар болсын, саябақтар болсын, бәрін осындай жұмыстарды жүргізіп, толықтай кең ауқымда барлық аталған орындарды біз қамтамасыз етеміз. Қазіргі таңда 4 үлкен мекеме осы жұмыстарды атқарып келеді. Сонымен қатар өзіңіз атап өткен өз міндетін қазіргі таңда әскери борышын орындайтын біздің 100 тұрғынымыз шақырылды. Бірақ облыс әкімі тағы да қосымша тапсырма берді. Қазіргі таңда 50 әскеріміз тағы да шақырылып, осындай жұмыстарды атқаратын болады. Ол тек қана залалсыздандыру жұмыстары емес, көшеде нақты қоғамдық көліктің жүрісі және де мына біздің дүкендерімізді, көшелерімізді анықтап, кім жүр, қандай жағдайда қазір, соның бәрін бақылайтын болады солай азаматтарымыз. Сергек жөнінде де айтылды, осы жөнінде толықтай мағлұмат бере кетсеңіздер. Біз жалпы қалалық әкімшілік толықтай тізімде бар. Мына қаланың барлық бағытты қамтамасыз ететін компаниялардың тізімін жасақтап, соның ішінде атқаратын компаниялар, соның ішінде қызметкерлер, қаланың ішінде жүру және қажеттілік болса, қаланың сыртына шығып кері кіру мәселесін, рұқсаттама мәселесін біз толықтай базын толтырып, қазіргі таңда мына Сергек карантин, Сергек патруль деген мына МВД-нің базасы, соған біз енгіздік. Әрине, кейбір бизнесмендеріміз наразы болып, рұқсаттама болса да, базы да болмай қалып, сондай жағдайлар бар қазіргі таңда. Соның бәрін анықтап, бірақ ертеден бастап толықтай соның базын
тексермей, біз рұқсаттама қағазбен және де мына Сергей карантин патруль базасымен тексерген кезде бірдей жүретін болады. Бірақ ол да уақытша рұқсаттамалар. Себебі толықтай біз базаға енгізгеннен кейін толықтай тек қана осы база арқылы жүретін болады. Енді бізді баршаны мазалап отырған сұрақ, бізде 15-ке дейін осындай тәртіп орнатылған болатын. Ертең 15-і енді әрі қарай не болады? Бас санитарлық дәрігеріміз мына жарлығына байланысты және біздің облысымызда соның ішінде қаламыздың жағдайын ескере отырып өз қаулысын шығарады. Сондықтан осыған байланысты тек қана сол қаулысына байланысты біз ары қарай жағдайымыз соған байланысты болады. Белгілі болады дейсіз ғой. Бізде қоңырау бар екен, тыңдап көрсек. Алло. Алло, тыңдап тұрмыз ба? Алло. Мен. Тыңдап тұрмыз, сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз. Сұрағыңызды жолдай беріңіз. Мен бір транспортный предприятиеде жұмыс істеймін. Бізде мына жаңа жол деген месторождениеде бір 20 шақты адамымыз қалып қойды, соны қалаға кіргізе алмай отырмыз. Далада машиналарында қонып жатыр. Сол вопросты да шығып отыр. Қанша осы карантин болып жатыр, соның бәрі шеше алмай жүрміз. Ешкім ештеңе жауап бере алмайды ешқандай. Қазір қайда қызметкерлеріңіз, бірге жасайтын қызметкерлеріңіз қаланың сыртында немесе басқа қалада қалып қалды деп отырсыз ғой да? Жаңа жол деген мистерден. Жаңа жол істейді. Тасымалдаушы компания ғой сонда да? Тасымалдаушы компаниямыз, автопредприятие. Қазіргі таңда бұл азаматтарымыз сонда тұрып, негіз прописка қайда олардың? Қалада ғой бәрі. Қалада. Қазір соған байланысты тек қана біздің облыста емес, басқа облыстарда вақты дейміз ғой, вақты жасайтын азаматтарымыз аз емес. Соны санын белгілеп, жұмыс беруші компаниялармен осы мәселені бірге қазір анықтап, өз үйіне қайтатын азаматтарға тетігін және қалай қайтатын бәрін анықтап қазір белгілеп отырмыз. Соған байланысты біздің жаңа айтып отыр, жаңа жолдағы жұмыс жасап жатқан тұрғындарымызға нақты қазір айтамыз. Қалай болатын? Барынша мүмкіндік жасау көмектесеміз ғой. Асхат Берлешұлы, мына халықтан түскен көп сұрақтың бір 80% сіз өзіңіз де түсініп жүрген шығарсыз, жер туралы естіп те жүрген боларсыз. Енді шыны керек халықтың жанайқайы деуге де болады. Қаламыздың басшылығы өзгерген сайын құдайдай сол кісіге сенгіміз келеді де, және де сол үлкен мәселені қашан кім шешіп береді дейді. Мына жерде дороги дейді. Қонаев көшесіндегі жолды кім жасады дейді. Неге сол сияқты бізде басқа жолдар да жасалынбаған? Соның жасаған адамды бізге ауызша айтсаңыздар, және де неге бізде республика бойынша жалғыз осы Ақтөбе өңірінде, Ақтөбе қаласында жол өте нашар, жолға қашан қаржы бөлініп, қашан бұл жұмыс аяқталынады дейді. Рахмет сұрағыңызға. Өте жанашырлық көрсетіп, өзіңіз айтқан жанайқайын жеткізіп отыр. Жер мәселесі әрине ол бұрына келе жатқан мәселе, себебі агломерация ретінде белгілеген қала Ақтөбе қаласы, сондықтан жер мәселесін оның сапалы игеруге және архитекторлық ажарын соның келбетін дұрыстап нақты мына бас жоспарына байланысты іске асыру. Сондықтан соған мән береміз. Оны күнделікті жұмыста соны қадағалайтын облыс әкімі есебін алып, немесе жоспарымызбен танысып, нақты тапсырмалар береді. Себебі ол батыстың қақпасы, тоғыз жолдың торабы дейміз. Ақтөбе қаласы транзиттік қала. Сондықтан жер мәселесі, оны игеру, сапалы игеру қалай болатын, ол әрине басты назарда. Сондықтан жер мәселесі, мына жеке үй салатын мәселе болып тұр ғой қазіргі таңда, мен түсінгенім. Жер жол дейді сосын. Біздің жолдар қашан жөнделеді? Жауап беремін қазір. Жер мәселесі ол тек қана кезекпен беріледі. Ол заңға біз бағынау керекпіз. Себебі кезек қайдан пайда болады? Себебі қажеттілік. Кезінде мысалы қажеттілік болғаннан кейін кезек те болған жоқ, бірақ тұрғындарымыз
жағдай жақсарып, үй мәселесі болсын, жер мәселесі болсын, сұраныс пайда болғаннан кейін, әрине, мемлекет сондай шешімге келді. Жер тек қана кезекпен. Кезекке тұрған жер қай кезде беріледі. Ол тек қана әрине инфрақұрылым мәселесі шешілгеннен кейін. Соған байланысты республикалық бюджеттен және қосымша облыстық бюджеттен бізде қомақты қаржы бөлініп, көптеген 44 елді мекен бар. Қаламыздың айналамызда соның бәрін қазір толықтай біз инфрақұрылыммен қамтамасыз еткеннен кейін, сондықтан жер мәселесін қазіргі таңда беріп жатырмыз. Бірақ ол 2007-2008 жылдар арыз бергендер. Әрине, осы жұмысты күшейтеміз. Нақты жоспарымыз бар. Мына жұмыс барысында енді бір кездесу емес қой, жиі кездесіп тұрып, осылай халықтың алдында өз жоспарымен бөлісіп отырамыз. Соған байланысты қосымша тағы да біз бас жоспарымызды қайтадан қарап, қандай жер мәселеге байланысты сұрақтарыңыз болса және жоспарымызбен халыққа таныстыратын боламыз. Жол мәселесі ол биыл күрделі мәселе болғанмен, бірақ мен келіспеймін, жаңа айтылғанда ең жолы жоқ Ақтөбе деп. Жолымыз бар, шүкір, бірақ қосымша машина көбейді. Қазіргі таңда жеке көліктің саны 86 мыңға жетіп отыр. Және транзиттік потенциал. Жаңа айтып отырмыз ғой, тоғыз жолдың торабы көптеген халықаралық деңгейдегі товар айналымы біз арқылы өтеді. Ол да бір әсерін тигізеді жолдың сапасына. Және де биыл қандай жұмыстар нақты атқарамыз. Қазіргі таңда 13,9 миллиард теңге қаржы республикалық және облыстық бюджеттен бөлініп, барлық осы біздің қазіргі бюджеттік әлеуетімізді облыс әкімі осы жол мәселесіне көңіл бөліп аударып отыр. Сондықтан кейін ауқымды жұмыстар жүргізіледі. Амандық болса осы ертеңнен бастап бірінші келісімшарт бойынша жұмыстарды бастаймыз. Күні ертең өзім шығып қадағалайым. Ертең ауқымды жұмыстарды бастағаннан кейін ол 25 сәуірде ол жұмыстар басталады. Жаңа атап өткен сумма бойынша 170-тен астам шақырым жұмыстар жолымыз жөнделетін болады. Ол орташа және күрделі жөндеу жұмыстарды жүргізетін боламыз. Сондықтан халыққа біз осының бәрін жеткізіп, және қай көшелерді қалай болатын жоспармен таныстырып, және соған мән беріп, қадағалау жұмыстарын бірге жүргізуге шақырамын. Құрметті көрермендер, міне өзіміз естіп отырмыз, 24-25 аралығында бұл жол мәселесі шешіліп бастайды деген үміттеміз, және де қала әкімінің өзі айтып отыр. Асхат Берлешұлы, бізге қоңырау бар екен, тыңдап көрелік. Алло, сәлеметсіз бе? Алло. Байланыс үзіліп кеткен екен, ендеше WhatsApp желісі арқылы келген сұрақтарға көңіл бөлелік. Бізде мына өзен көлдерге байланысты сұрақ жолдапты тұрғынымыз. Қандай жұмыстар жүргізіліп жатыр? Бізде өте төмендеп кетті судың деңгейі дейді. Ол рас. Ертең жағдайымыз қалай болатын, әйтеуір бізді мазалап отыр, себебі су мәселесі күрделі мәселе, себебі 300-ден астам бізде саяжай ұжымдар бар қаламыздың айналамызда. Соның жағдай қалай болатын, суармалы жерлерді қалай біз қамтамасыз етеміз, сол жерлерді қалай қамтамасыз етеміз, сол бойынша біздің мамандармен, сол саланың мамандармен ақылдаса отырып, болашақ жоспарымызды бекітіп отырмыз. Әрине, өзен мәселесі, соған байланысты республикалық бюджеттен қаржы бөлінді. Оған байланысты қазір де жоспарымызды атқаратын сол жобаларды біз қазір жұмыстың кестесін жасақтап отырмыз. Оған байланысты қазіргі таңда өкінішке орай басқа өңірдің компаниялар сол жұмыстарды атқаратын келісімшарт солармен болып тұр қазіргі таңда, бірақ мына карантинге байланысты олар келіп осы жұмыстарды атқара алмай отыр. Сондықтан біз қазір шешім қабылдап сол жұмыстарды жүргізетін боламыз. Қосымша хабарлаймыз. Тағы да мына жерде Қарғалы елді мекенінің тұрғынынан сұрақ келген екен, және де ол суреттерін беріпті. Режиссерларды суреттерді шығарсаңыз деймін экранға.
Міне, Қарғалы өзенінің бойында тұрамын дейді. Мына карантин басталғалы кафе барлығы жабық болған соң, халық осы өзен көлдердің маңын аралайды. Мен дәл осы өзеннің артында тұрамын. Бірнеше жылдар бойы өзіміз семьямызбен көрші көлем болып, осы өзеннің жағасын жинаймыз. Әйткенмен қазір мүмкін емес болып кетті дейді. Және де біз Жилянка ауданының әкіміне ұсыныс жасаған болатынбыз. Ең болмаса өзіміз жаңағы жәшіктерді, мусор салат жәшіктерді өзіміз қойсақ, бізде ең болмаса тазалық келіп алып кетіп тұрса осы қоқыс қалдықтарды дейді. Қандай шешім шығаруға болады? Көмегін сұрап. Ең бірінші сұрақпен және атқарған жұмыстармен жалпы ниетіңізге ризашылығымды білдіремін осы сұрақ қоюшыға. Себебі ел өзіміздікі, қала өзіміздікі. Оны болашағын ойлайтын өзіміз ең біріншіден. Сондықтан мынандай қоқыс енді халықтың өзінен. Себебі қазір ертең полиция қызметкерлеріне тапсырма беріп осы мәселені анықтаймыз. Кім екенін, қалай болатын. Егер шында да мына карантин тәртібін сақтамай, мына біздің өзен жиектеріне барып, осындай демалыстарды ұйымдастырып, және де мына қоқысқа себепші болған азаматтар да әрине біз тәртіпке шара қолданамыз жалпы айтқанда. Сондықтан осындай мәселелерді қазіргі таңда біз сенбілік ұйымдастыра алмай отырмыз. Бірақ мына КСК-лар тағы да өз аулаларынды жинауға екі айлық біздің қаулысы соған байланысты қаулысын шығардық әкімшілік. Әрине осы ел болып мына санитарлық тәртіпті сақтап өз мына территорияны жинауға әрине болады. Сондықтан осыған мен қосымша тапсырма берем. Осы мәселені басы назарда ұстап анықтаймын. Осы ел мекен бойынша. Телефондарын тастап кеткен екен, және де бұл кісілер айтып отыр. Өзіміз тіптен жәшікті сатып алуға да дайынбыз, тек алып кетіп тұрса дейді. Биыл біз осы жақын арада қосымша 1000 жәшік аламыз. Әрине орнатамыз. Қоңырау келіп тұр екен. Алло, сәлеметсіз бе? Алло. Да-да-да. Сәлеметсіз бе? Говорить? Айта беріңіз. Здравствуйте. Скажите, пожалуйста, вот как быть с коммунальными услугами? Можно ходить на почту платить? Или как? Или нельзя? Квитанции-то поприходили. А мы долги тоже не хотим собирать. Потом нам тяжело будет платить за 2 месяца. Как быть нам? Прием оплаты банки второго уровня или акционерное общество Казпочта работают в штатном режиме. Вопрос актуальный. Спасибо за него, потому что действительно многие не ожидают того, что уже коммунальные услуги, наши коммунальные службы дают рассрочку, а где-то мы идем на снижение, потому что коммунальные службы уже подтвердили. Это Акбулак 10% и Трансэнерго на 20% снизили свои услуги. Но на период чрезвычайного положения они продлили на 2, как, предположительно пока на 2 месяца, ну то есть на весь период уже отсрочку по коммунальным платежам. Но как только что мы услышали, что многие действительно не хотят, то есть могут эти средства потратить на что-то другое, но до конца года все равно надо будет оплатить, но уже без штрафа и пеней. Поэтому все пункты приема, когда этого было, платежей Казпочта, банки второго уровня, если они соблюдают санитарные нормы, то мы разрешаем принимать платежи. Түсінікті, келесі қоңырау түсіп тұр екен бізге. Алло, сәлеметсіз бе? Алло. Алло, сәлеметсіз бе? Здравствуйте. Здравствуйте. Я хотел задать вопрос акиму города. Слушаем вас. Здравствуйте. В известном вам центре Олимпийского резерва, где вы раньше работали, есть улица Кленовая. Это вдоль стадиона «Нефтяник». Она у нас как бы двойная, идет углом. И вот этот участок, который идет к заводу «Геотехника», можно погромче? Не слышно. Хорошо, я погромче скажу. Возле центра Олимпийского резерва, где вы раньше работали, есть улица Кленовая. Да. Она начинается от завода геотехники и дальше продолжается уже влево, углом идет она. И вот на этой улице у нас непроходимая грязь весной и осенью. Планируется ли там ремонт дороги? Дороги?
Старую часть мы планируем действительно произвести очень много ремонтных дорог. Это улица Джеймбаева, Зинченко, Турксиба. Ну, очень много улиц. И вплоть до выезда до Илекского моста и Илекский мост. Очень много улиц будет в старой части, мы будем ремонтировать. И некоторые улицы еще готовим документы соответствующие. Поэтому, если будем успевать, то и Кленовую улицу тоже включим. Да, я знаю этот район не понаслышке, потому что действительно я там работал. Ну, конечно, в то время состояние дорог было другое. Некоторые улицы нуждались, а некоторые улицы были в хорошем состоянии. Но сейчас ситуация иная, потому что нагрузка есть. Мы видим, что очень много транспорта передвигается там. То есть все эти улицы, которые в старой части находятся в ненадлежащем состоянии, мы придем в соответствие. Работы, как я говорил, начнутся в скором времени. А по Кленову я возьму на контроль и постараемся решить вопрос в этом году. Асхат Берлешұлы, осындай бір сұрақ туындап отыр сізге. Осы эфирге дайындалар алдында мен республика бойынша өзімнің әріптестеріме сөйлесіп көрген болатынмын. Оларда осы карантин кезеңі қалай жүріп жатыр. Қай қаланың әкімі осылай күнделікті өзгені емес, өзі эфирге келіп, халықпен осылай сұхбат құрып жүр деп. Бұл тәжірибе тек бізде екен. Әрине, бұл біз сіздің осы жұмысқа деген үлкен мұқияттылықпен, үлкен ыждағаттылықпен келіп отырғандығыңыздың себебі. Дегенменде мен сізге қойғым келеді осындай бір сұрақ. Қандай тәжірибеге сүйене отыра, қандай нені ұстана отыра осындай тәжірибені жүзеге асыруды ұйғардыңыз? Ең бірінші осы лауазым талабы, жауапкершілігі ең бірінші. Содан кейін әрине халықтың сұранысы. Біз халықтың сұранысы бойынша болашақ жұмысты белгілейміз, жоспар құрамыз жалпы айтқанда. Сондықтан маған өте маңызды халықпен жиі кездесіп тұрып, ол тек қана әлеумет жиі емес, әртүрлі пікір болады, әртүрлі ой болады. Бірақ мына тікелей қосымша, тікелей эфир арқылы жүрсіп, себебі менде қуана кездескім келеді халықпен, себебі бірақ мына карантинге байланысты қауіпсіздік мәселесі бар. Соны сақтай отырып, мен кездесе алмай отырам. Ең тиімді осы тікелей эфир деп білемін. Сондықтан күнделікті жұмысымызда жиі шығып тұруға тырысамын. Ол тек қана Рика, мына Ақтөбе телеканалы бар. Және біздің белгілі блогерлер бар. Солардың парақша арқылы шығып отырмыз. Жалпы ашықтықпен болашақ жұмысты белгілеу үшін әрине осындай алаңдарды ұйымдастырып өткізу қажет деп ойлаймын. Себебі жоспарымыз аз емес, мәселе де аз емес. Соған байланысты әрине мен осы тікелей эфирді қуана қолданамын. Және де біздің тұрғындарға рахмет айтамын. Себебі осы Река ТВ арнасында шыққаннан кейін көп деген қоңырау шалып, маған сұрақтар қойылады. Ол демек, ол маған сенім, ол маған болашақта осы жұмыстар атқарады ол деген сеніммен қоңырау шалып, және өзіме сені артып отқан деп білемін. Сондықтан сенімдерін ақтауға толықтай тырысамын. Оған байланысты да облыс басшысы да күнделікті жұмыста осын бәрін қадағалап отырып, тиісті тапсырмалар маған беруде. Сондықтан осын бәрін бірге сізбен атқару қажетпіз. Әлбетте, сеніміз зор үлкен сізге, және де халықпен сіз болып, біз болып бұл жұмысты бірге атқарамыз деп сенімде айтамыз. Қоңырау шалып тұрған бар дейді азамат. Алло, сәлеметсіз бе? Алло. Здравствуйте. Здравствуйте, слушаем вас. Добрый вечер. Можно задать сразу два вопроса насчет дачников, у которых нет пропусков, и как быть на родительское, не пускают на кладбище. Это правда или нет? Потому что вот такой вот раз в год бывает у крестьян, съездить на кладбище будет возможность или нет? Спасибо большое. Спасибо за вопрос. Это очень актуальный вопрос. На самом деле, мы не от хорошей жизни делаем такие ограничения. Самое важное, еще раз напомню, это здоровье и жизнь наших жителей. Поэтому вот по дачникам мы решили так. Ну, в данный момент действительно погода еще не позволяет производить какие-то посадочные работы. Время у нас есть, но очень мало, поэтому мы сейчас составляем через председателей списки,
кто находится в списках этих дачных коллективов, кто действительно хочет продолжить работу на своем дачном участке. Дальше, формируя, мы уже будем делать список посещения дачников, если ситуация так сохранится. То есть ни в один день всем дачникам не будет разрешено. То есть мы посписочно, по секторам будем определять, чтобы не было столпотворения в городе. Под это дело мы сформируем маршрут общественного транспорта и личного автотранспорта. Дадим дополнительно пропуска, и по ним можно передвигаться. То есть утром поехать, до вечера поработать и вечером вернуться к себе домой. Второй вопрос. Родительский день. Конечно, по этому вопросу аким области тоже щепетильно подходит. Он очень хочет, чтобы в этот день все могли посетить, потому что это, скажем так, духовный день для наших горожан. Поэтому этот вопрос тоже прорабатывается, но еще время есть. Мы дополнительно алгоритм сообщим. Поэтому вопрос это еще открытый. Түсінікті. Тағы да қоңырау бар екен. Алло, сәлеметсіз бе? Саламатсыз ба? Тыңдап тұрмыз сізді. Мен мына Мәскеу ауданында Павлова көшесі. Биылғы мына жөндеу жолдардың жөндеу несінде жоспарында бар ма екен? Қандай ол? Мәскеу ауданы. Мәскеуде бар. Бірнеше көшелер жөнделеді. Қосымша сіздерге хабарлаймын. Мындай тағы да WhatsApp-тан келіп тұр. WhatsApp желісі арқылы Қорайлы 39 разъездінің тұрғыны Хисамединова Сәндеш Қайдан қызы осы табиғи құбылыстарға байланысты нөсер жаңбырдан соң біздің үйіміздің төбесі ортасына түсті дейді. Ол жерде тек зейнеткер тұрады, осыған көмек көрсете ала ма дейді әкімшілік тарапынан. Мен бақылауға алайын. Енді әрине бюджеттен біз мына жеке үйге қаржыны бөле алмаймыз. Сондықтан ол кәсіпкерлер немесе біздің меценаттар мен және де қолдау көрсететін азаматтар да аз емес. Соны қарастырып, жағдайды анықтап қарастырайық. Рахмет. Келесі мынадай бір сұрақ келіп тұр екен тағы да. Неге бас ауылды мекендерден балаларына үлкен адамдар келе алмайды, ал өзге елдерден самолетпен студенттер күнделікті ұшып келіп жатыр дейді? Ең бірінші ол адамның құқығы. Біз оны бұза алмаймыз. Шет елдерде студенттер аз емес, бірақ тез арада мына жағдай осындай жағдай болғандықтан әрине біреулер тез арада елдеріне қайтты, біреулер осындай жағдайда болғаннан кейін тез арада қайта алмай, қазіргі таңда 100-ден астам студентіміз әртүрлі елдерден келіп, қазір біз қабылдаймыз. Ең бірінші карантин мәселесі сақталады. Ол қауіпсіздік мәселесі, сол бәрін орнағаннан кейін үйлеріне қайтуға мүмкіндік алады. Бірақ ол шетелде жүрген азаматтарымыз. Қаланың ішінде ол карантин артық жүріс болмау үшін әрине шектеу салынды. Сондықтан оның алдында да айттым, бас дәрігерлердің, санитарлық дәрігерлердің қаулысына байланысты шығарын алдында 24 сағат бұрын хабар береді. Сондықтан егер сондай жағдай болған кезде адам өз болашақ мына қанша күн болатын анықтап, сондықтан осы жағдайды ескере отырып қайда болатын өз шешім қабылдау керек. Жаңа айтылғандай мына үлкен кісілер бар, өздері жалғыз қалып қалады деген сияқты, сондай кезде алдын ала белгілеу керек. Және де сондай жағдай болса да біздің әлеуметтік қызметкерлеріміз бар, және секторлер осындай адамдарды үлкен адамдардың жағдайын ескере отырып жағдай жасауға немесе қолдау көрсетуге бас назарда болады. Соңғы бір сұрақ қойылған екен. Қазір немен өмір сүруімізді білмейміз. Жолдасым такси жұмысын атқаратын еді. Қазір қалай таксовать етуге болады, қандай рұқсат қағаздар? Жалпы такси мәселесі оған тыйым салынды, бірақ бүкіл мына такси қызмет ететін біздің тұрғындарымыз мына жеткізу мәселесі, соның ішінде азық түлік, дәрі-дәрмек деген сияқты соған ауысқан болатын. Сондықтан сондаймен айналысатын болса, біз оған рұқсат береміз. Құрметті көрермендер, қысқа ғана уақыттың ішінде міне осындай соншама хаттар келіп жатыр. Дегенмен де оның көбіне біз жауап беріп үлгере алмай жатырмыз. Бірақ ертеңгі орыс тілінде болатын бағдарламаға осы сұрақтардың барлығын міндетті түрде жолдаймыз деп сөз береміз. Ал Асхат Берлешұлы, сізге көптен көп рахмет.
ертең сіз осы халықпен осы уақытта орыс тілінде кездесіп, тағы да сұхбаттасады деген үміттеміз. Тек амандықты жүздесейік. Сау болыңыздар.